Қандағаш қаласында Күншуақ бөбекжай бақшасы жөнделіп жатыр. Бұл тәрбие орны осыдан 37 жыл бұрын қолданысқа беріліп, мүлде күрделі жөндеу жұмысы жүргізілмеген. Тек шатырын өзгертіп жаңартты. Кейін ол да сыр беріп, су ақты. Ал биыл жаңа кейіпке енеді. Мектепке дейінгі үйім биыл тамыз айында жөндеу жұмыстарына жабылды. Мұнда 320 бала тәрбиеленді. Қазір кезде олардың бәрін өзге балабақшаларға орналастырып, әктеу сырлау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жоспардың тең жартысы аяқталған. Ауыспалы нысандағы бар шаруа келер жылға дейін жалғасады. Бөбекжай бақшамыз 1986 жылы құрылысқа пайдалануға берілген. Осы күнге дейін ешқандай күрделі жөндеу көрмеген. Яғни ішкі жұмыстары, тоқтың барлығы ауыстырылды. Единнің барлығы ауысырды, сияшқы ғойылды. Қазіргі таңда линолеум жапсырылып жатыр, жоғарда есіктері қондырылып жатыр. Жаңағы балалардың отыратын дәретханаларын күтіп жатырмыз, жұмысқа келіп орналастырады. Подвалдағы су кәріз суларының трубалары жаңартылды. 280 миллион осы балабақшаның күрделі жөндеуіне бөлінген қаражат. Биылғы таңда 140 миллионға жұмыс жасалынып жатыр. Келер жылға балабақшаның сыртқы келбеті және қоршауына жұмыстар жүргізіледі. Аудандық білім басшысының айтуынша, қазіргі кезде ғимараттардың жаңғырту жұмысына көп көңіл бөлінген. Мұғалжар ауданының білім бөліміне қарасты 70 білім беру ұйымы бар. Оның ішінде 37 мектеп, 21 балабақша. Биылғы жыл енді ауданның білім саласында білім беру ғимараттарының үлкен құрылыстар, күрделі жөндеулер жүргізіліп жатыр. Атап айтқан кезде, биыл ағымдағы жылдың ішінде 60 орындық жаңа тұрмыс негізгі мектебінің ғимараты күрделі жөндеуден өтті. Қазіргі уақытта Қандағаш қаласындағы Күншуақ бөбекжай балабақшасының ғимараты күрделі жөндеуден өткізіліп жатыр. Жалпы аудан бойынша биылғы жылы 6 мектептің жаңадан құрылысы басталып жатыр. Бұл Қандағаш қаласындағы 600 орындық Самал мөлтек ауданының 600 орындық жаңа мектептің құрылысы. Соменен қатар Ембі қаласындағы 320 орындық жаңа мектеп құрылысы. Соменен бірге ауылдық жердегі номері 29-шы бастауыш мектебінің 60 орындық жаңа құрылысы. Ашысай ауылынан 60 орындық мектеп құрылысы. Және бірнеше жылдан бері тоқтап қалып тұрған Талтысай және Алтын ауылындағы мектептерінде құрылыстары қайтадан жанданып өзінің жұмыстарын бастап жатыр. Сондай ақ биыл Жансая балабақшасын жөндеуден өткізу үшін жобалық сметалық құжат әзірленді. Жұмыс келер жылы басталады деп отыр мамандар. Мирай Сатай, Жасан Жалбақов, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.